Сәлем, достым. Болады. Майнкрафтқа барғың келе ме? Ол не тағы? Ол не емес, ол ойын. Сен точно қуасың. Ой, сен бірден телефонды берейін. Ей, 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 ей! Ей, мені қай жаққа келдің? Не, айналамда төрт бұрышты фигнялар. Қай республика анау? Қай мемлекет? А? Аналар кімдер? Ей, ей, тоқта! Маған көмектесші өз үйіме оралуға. Ол саған көмектесе алмайды, көмектесші. Е, жынды ана шошқа екен, білесің ба? Енді, енді не істеймін, осы жақта шіріп жата берем ба? Иә. Алдында прикольчиктің басын. Туалетке тыққансың ғой. Иә, өзіне де сол керек. Жоқ, ол өзі бастады. Так, сен мені тыңдайсың ба? Иә, айта бер. Саған уже өмір сүріп бастау керек. Қалай өмір сүріп? Қазір түн болғасын айтамын. Хә, қуасың сен де. О, түн болды. Құтты болсын. Анан қара, ана түрі урод. Неге урод? Несі күлкілі? Ол крипер, тез қаш. Несін қашам мен уродтан? А, айтсай, несін қашам? А? Оп-оңай ғой. Айбы, жаман екен. Тез үй жаса, иә. Неден бастаймын? Ағаштан. Ағаштан. Оны қалай сындырам? Қолмен. Сен ол шынды емессің бе? Болсай. Уху, ағаш алдым. Енді үй жаса. Міне, менің үйім. Енді бомждың үйіне ұқсап кетті ғой. Бомжда үй жоқ қой. Енді не істеймін? Қай жақта ұйықтаймын? Кроватьта. Кроватьтан. О, наконец-то осы жақта бар ғой бір нәрсе. Кроватьты қайдан аламын? 3 қойды өлтір. Кеттім мен. Ей, кроватьшы! Ей, кровать сақ өмір сүремін осы үйде. Так. 3 қойды өлтіремін, да? Енді не істеймін? Осы жақтан қалай шығам? Охо, бұл өте қиын тапсырма. Қойшы, шын ба? Сен алмас табу керексің. Жарайды. А, қолым. Уф. Енді алмас табу керек. Кеттім. О, алмас таптым. Ой, молодец, кетші енді ана өмірге. Уф. Уф. О, е, Санчо, қайда болдың? Жай, не істейсің осы жақта тапсырма? Ой, мен күшті ойын жазып алдым ғой. Қандай ойын? Майнкрафт. О, жоқ.